жаңа жолдауын жариялады. Жаңалығы да жақсылықтары да көп. Меже міндеттері орындалғай, игілігін ел көреді. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтары мен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі. Аптада ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жаңа жолдауын жариялады. Жолдау жүгі жауапты. Алматы облысында онлайн актив өтіп, міндет межелерін орындау жолдары талқыланды. Танысты, таразылады, тапсырмалар берді. Аптада Алматы облысына жұмыс сапарымен үкімет басшысы Асқар Мамин келіп қайтты. Сақтықта қорлық жоқ. Денсаулық сақтау министрі Талдықорғанға келіп, корона індеттің екінші толқынына дайындықты тексерді. Жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі. Аптада ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жаңа жолдауын жариялады. Мемлекет үшін маңызды құжат. Әлем соңғы 100 жыл ішінде болмаған аса күрделі дағдарыс жағдайында. Сарапшылар жаһандық экономиканы қайта қалпына келтіру үшін кемінде 5 жыл керек деп болжауда. Президент мұны ашық мойындап отыр. Дей тұрғанмен болашақта көш бастайтын мемлекеттердің бәсекеге түсу қабілеттілігі дәл осындай дағдарыстар мен іргелі өзгерістер кезінде шыңдалады деп халқын жаңа мақсат міндеттерге қанаттандыра білді. Бағыт-бағдарда нұсқады. Тұжырымынша жаңа экономикалық бағыт негізделер жеті принципті 11 негізгі бағытта атады. Бұл қатарда мемлекетті басқарудың жаңа үлгісі аумақтық даму, әлеуметтік әл-ауқат, азаматтар мүддесін қорғау, цифрландыруды жаңа санатқа көтеру, ұлттың жаңа болмысы сынды маңызды мәселелер бар. Президент, береке бірлік болса, қазақстандықтар бұл міндеттерді де абыроймен орындап шығарына кәміл сенім білдірді. Індетпен күрес дана халқымызға тән асыл қасиеттердің арқасында жүзеге асты. Дәрігерлерге, құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне, әскери қызметшілерге және осындай жақта бейжай қалмаған барша азаматтарға шын жүректен алғыс айтамын. Мемлекет басшысы осылай жолдауды алғыстан бастады, құрмет білдірді. Қасым-Жомарт Тоқаев елдің пандемия тұсындағы әл-ауқатын бағамдады. Сондықтан індетке қарсы кешенді бағдарлама әзірленбек. Мемлекет тарапынан әлеуметтік саладағы және экономиканы қолдауға бағытталған барлық міндеттемелер орындалатын болады. Бұл мақсатқа ұлттық қордан 1 триллион теңге бөлінді. Әлеуметтік төлемдерді индексациялау жұмысы жалғасын табады. Осы бағытта 2023 жылға дейін шамамен 1 триллион теңгеден астам қаржы бөлу жоспарланып отыр. Сондай-ақ бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының салымшылары үшін де тың жаңалық. 700 мың азамат жинақтарын баспана сатып алуға жұмсай алады. Демографияны дамытып, ажырасудың алдын алу үшін аңсаған сәби жобасы іске асады. Тағы жер, ауыл шаруашылығы сынды мәселелер де назардан тыс қалмады. Халықты қуантқаны президенттің жер шетелдіктерге сатылмайды дегені. Өте маңызды мәселе бұл мына ауыл шаруашылығы мен жер мәселелері туралы тапсырмалар берілді. Осы еліміздің ары қарай дамуына байланысты негізгі жеті принципті айтып кетті. Сол принциптердің орындалуын жаңағы үкімет басшылығына басқаларына табыстап нақты тапсырмалар берілді. Біріншісі табыс пен міндеттердің әділ бөлінуі, екіншісі жеке кәсіпкерліктің жетекші рөл атқаруы, үшіншісі әділ бәсекелестік, кәсіпкерліктің жаңа буынына нарықтардың ашық болуы, төртінші өнімділіктің өсімі, экономиканың күрделілігі мен технологияның тиімділігінің артуы, бесінші адами капиталды дамыту, білім берудің жаңа түріне инвестиция салу, алтыншы жасыл экономиканы пайдалану, қоршаған ортаны қорғау. Жетіншісі мемлекеттің негізі бар шешімдерді қабылдауы және сол үшін қоғам алдындағы жауапкершілік алуы. Тең бәсекелестікті дамыту, президент атаулы бағытты дамыту үшін арнайы агенттік құрмақ. Бұл бәсекелестікті қорғау және дамыту жөніндегі арнайы құрылым. Тікелей президентке қарасты болады. Тағы жедел мемлекеттік аппарат пен квазимемлекеттік сектор қызметкерлері қысқартылады. 2021 жыл жоспарына сәйкес шенеуніктер қатары 25%-ға сирейді. Азаматтарымыздың лайықты өмір сүруіне жағдай жасауға, олардың құқықтарын қорғауға,
заң үстемдігін қамтамасыз етуге, жемқорлыққа қарсы күресті күшейтуге міндетіміз. Жемқорлыққа қарсы жаңа әрекет, шенеуліктерге жаңа шектеу, мемлекет басшысы, депутат, сот төрешісі сынды шенділердің қос азаматтығы болған жағдайда бірден қызметтен босатылатынын жеткізді. Ең бірінші сынау жемқорлық фактісімен әрекетімен ұсталған азаматтардың шарт түрде босап шығуына тыйым салды. Бұл өте құқықтарлық мәселе. Одан кейінгі тағы бір мәселе осы жемқорлық әрекеттері үшін өзінің жазасын өтеп шыққан азаматтардың қайтадан мемлекеттік қызметке және де квазигастарлық секторға қызметке орналасуына тыйым салды. Тағы да бір мәселесі мынау жемқорлық әрекет фактілері бойынша хабарлаған азаматтарды қорғау бір жүйесін қалыптастыру керек деді. Нағыз осы дөп басып айтқан нақты мәселелер болды. Бұл бағытпен біз енді ауқымды жұмыстар атқарылады деп сенемін. Отандық фармацевтика саласын аяғынан тік тұрғызу керек. Барлық дәрі-дәрмек пен медициналық бұйымдар Қазақстанда өндірілуі тиіс. Бұл президенттің жолдаудағы сөзі. Сондай-ақ 2023 жылға қарай дәрігерлердің жалақысы экономикадағы орташа жалақыдан екі есеге жоғары болмақ. Тағы бір мәселе медициналық инфрақұрылымды дамыту. Жыл соңына дейін еліміздің аймақтарында 13 жаңа жұқпалы аурулар ауруханасы салынады. Ал 2025 жылға қарай денсаулық сақтау саласына арналған 20 заманауи көп салалы нысан пайдалануға беріледі. Бұл осы мақсатқа орай 1,5 триллион теңгеге жуық инвестиция тартылады деген сөз. Жаңа жолдау жаңа бастама. Жолдау жүктеген негізгі міндеттің бір парасы осы. Қай қайсысының да мақсаты айқын. Ендігісі абыроймен атқарылғаны. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Мемлекеттік басқару жаңа санатқа көтерілуі тиіс. Президент пәрмен берді, жүйедегілер жауапкершілігін арттырмақ. Талап олар танау астын ғана емес, алыс көкжиекті көре білерлік болуы тиіс. Осыған сәйкес мемлекет басшысы елімізде стратегиялық жоспарлау мен реформалар агенттігін құруға шешім қабылдапты. Құрылым тікелей өзіне ғана бағынышты. Президенттік жоғарғы кеңес және құрылады. 2021 жылға шенеуніктер 25%-ға қысқарады. Межелерде биік. Тұжыра айтсақ, президент ұлттық экономиканың стратегиялық қуатын арттыруға талпындырып отыр. Ішкі нарықтың зор мүмкіндіктері барлығын айтты. Толыққанды тиімді пайдалана алмай отырғандығымызды мінеді. Әр салада әлеуетімізді арттыруды талап етті. Жаңа жолдау, жаңа мақсат міндеттер. Жетісулықтар әдеттегідей қызу қолдап жатқандардың көшбасында. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов күнбегін онлайн актив жиынын өткізді. Президент тапсырмаларын талқылап, жүзеге асыру жолдарын кеңесті. Мемлекет басшысы 11 нақты міндет жүктеді. Алғашқысы мемлекеттік басқарудағы жаңа модель. Жыл соңына дейін мемлекеттік қызметкерлердің 10%-ын, келесі жылы 15%-ын қысқарту тапсырылды. Бұл жұмыстар өңірде атқарылып жатыр. У нас количество государственных служащих составляет более. Облыста 4000-нан аса мемлекеттік қызметкер бар. Оның 1000-ы қысқарады. Нәтижесінде 2 миллиард теңге үнемделеді. Біз бұл жұмыстарды бастап кеттік. Енді мұны басты назарға алып, бұл жұмысты соңына дейін жеткізіңдер. Президент ауыл шаруашылығына ерекше пәрмен беріп отыр. Бұл бойынша облыс әкімі біздің өңіріміз елдегі өнімнің 17%-ын қамтамасыз етіп отырғанын айтты. Осы саланы әрі қарай дамыту үшін пайдаланылмай жатқан жерлерді айналымға енгізіп, суару жүйелерін жаңғырту қажет. Өндіру және өңдеуге баса назар аударылмақ. Амандыға басылу әсіресе Еңбекші Қазақ ауданында өңдеу саласын дамытуға мүмкіндік көп. Тек жұмысты дұрыс ұйымдастыру керек. Талдоранда құрылған индустриалды аймаққа инвесторларды тарту жұмысы да назардан тыс қалмауы тиіс деді. Мемлекет басшысы кәсіпкерлікті дамыту қажеттігін айтты. Жолдауында шағын және орта бизнес көрсеткішін 2025 жылға дейін 35%-ға жеткізуді міндеттеген. Ал Алматы облысында бұл іс қарқынды. 32,5% орындалған. Межеге уақытынан ерте жетеміз дейді Амандық Баталов. Мұнан бөлек қолжетімді әрі сапалы білім бойынша мұғалімдердің жалақысы кезең-кезеңмен қосылады. Алдағы 5 жылда балабақша көрсеткішін 100% қамту қажет. Облыста бұл 98,4%-ға жеткен. Шалғай жатқан елді мекендерді интернетпен қамту да өзекті. Жыл соңына дейін өңіріміздегі 250 тұрғыны бар ауылдар ғаламтормен толық қамтылатын болады. Медицинаны дамыту қазір басты талап. Елдегі пандемия кезіндегі кемшіліктерді түзеп, сапалы қызмет көрсету қажет. Мемлекет басшысы індетпен күресу үшін арнайы бағдарлама іске асатынын айтты. Ал өңір басшысы облыстағы барлық қала аудандардағы денсаулық сақтау мекемесі мен дәрігерлермен қамту керектігін ескерді.
ФАПов строили в год. У нас программа должна быть. Облыста, қала, аудандар, қаншалықты фельдшерлік, акушерлік пунктке мұқтаж. Соны есептеп, жобалық сметалық құжатын дайындаңыздар. Халыққа медициналық қызмет қол жетімді болуы тиіс. Алғашқы көмек кедергісіз көрсетілуі қажет. Сондықтан ауылдарды да назардан тыс қалдырмаңыздар. Мұнан бөлек учаскелік полиция бөлімше ғимараттарын салуды қайта жандандыру керек. Пандемияға байланысты болсын медицина саласында әр кезде өзіміздің тәлім тәжірибемізді көрсете білуіміз керек. Президент жолдауы бізге жалақымызды көтеруіне де байланысты. Біздің жалақымыз көтерілген сайын біздің біліміміз де жоғары болу керек. Осыны біз түсіндік. Жолдаудағы қолжетімді баспана бағдарламасы да маңызды. Әрбірін халыққа кеңінен түсіндіру қажет. Әсіресе 5-10-20 мен 7-20-25 жобасы. Кезекте тұрғандарды баспанамен қамтуды тездету қажет. Осы ретте өңір басшысы қаражатты құрылысқа ғана емес, жалға берілетін үйлерді субсидиялауды тапсырды. Сонда тұрғын үймен қамту көрсеткіші бір жылда 10 есеге артады. 100 мыңнан аса отбасы нақты көмек ала алады. Жиынды қорытындылаған облыс әкімі Амандық Баталов, аудан қала әкімдері мен тиісті жергілікті атқару органдары президент жолдауындағы жүзеге асырылатын шараларды халыққа кеңінен түсіндіруі тиіс деді. Мемлекет басшысының тапсырмаларын жүзеге асыруға бәріміз жұмыс жасауымыз керек. Енді жаңағы мен берген тапсырмамдай әр саланы жасап, ответственность лицына, значит, и приступить к реализации. Понятно, да? Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Жолдау жүгі салмақты, орындалысына басты жауапты да, басты үйлестіруші де үкімет. Аптада премьер-министр Асқар Мамин селекторлық режимде кеңес өткізді. Ел президенті талап тапсырмаларын іске асырудың жоба жоспар жолдарын кеңесті. Үкімет мүшелеріне, қалалар мен аймақтар әкімдеріне тиісті нұсқаулар берді. Қазір жағдай біздің нақты жайлы үйлесімді қадамдар талап етеді. Бірінші, халықтың әл-ауқатын жақсарту үшін экономиканы дәрі дамыту бойынша үлкен міндеттер жүктелді. Жылдаудағы тапсырмаларды орындау бәсеке қабілетті нақты секторды белсенді дамыту және экспорт құрылымын әртараптандыруды қамтамасыз етеді. Жолдауды іске асыру стратегиялық маңызды салаларды мемлекет қолдау шараларын кеңейтуге ықпал етеді. Алматы облысын кешенді газдандыру үрдісі қарқынды. Осыдан 5 жыл бұрын қамту деңгейі 9% болатын. Биыл жыл соңына 65%-ға жеткізу жоспарда. Аймақ жетістігі бүгінде барлық жылу қазандықтары көгілдір отынға көшіріліп жатыр. Бұл жылу қуаттылығын арттырып, бюджет қаражатын үнемдеуге негіз. Саладағы игі өзгерістермен аптада Алматы облысына келген үкімет басшысы Асқар Мамин жіті танысты. Сапар барысында аймақтың әлеуметтік экономикалық даму беталысын бағамдады, мемлекеттік бағдарламалар орындалысын саралады. Алматы облысында жаңа жолдау аясында атқарылуы тиіс мақсат міндеттерді пысықтады. Сауатты жоспар сауапты. Алматы облысы халқының 56% табиғи газға қол жеткізді. 1,100,000 тұрғын көгілдір отын қызығын көріп отыр. Аймақта 20 аудан қала бар, 15-ні газ жетті. Соңғы 5 жылда салаға 65 миллиард теңгеден аса бюджет қаражаты жұмсалды. Жергілікті билік жетістігі газдандыру ісіне жеке инвестицияларды тарта білді. Нәтижесінде газбен қамту күрт өсіп 5 жыл ішінде 9%-дан 65%-ға жақындады. Соңғысы жылдық меже. 56%. Жалпы. Больше миллион. Биыл біз 65%-ға барамыз, Асқар Жақпайыш. Мынаның бәрін іске асырса. Және жекеменшік... Начинали мы с 9%. Да, да, да. Асқар Жақпайыш, мемлекеттік жекеменшік әдістемен біз қазір 11 миллиард биыл. Бүгінгі таңда уже біз мына 5 ауылға, 7 ауыл өзі, 5 ауылға келісім шарт отырып жұмыс басталды. Алматы облысында 35 жылу қазандығы бар, жалпы қуаттылығы 777 гигакалориядан асады. Сала жаңалығы, қазандықтар тегіс табиғи газға көшіріліп жатыр. Қуат артады, шығын азаяды. Мәселен, былтыр Көксудағы орталық қазандықты газға қосу нәтижесінде 133,8 миллион теңгеге жуық бюджет қаражаты үнемделді. Биылғы меже Талдықорған-Қапшағай қалалары мен Қарабұлақтағы
Төртірі қазандықты газға көшіру. Бұл мақсатқа 3,13 миллиард теңге қарастырылған. Бірі үкімет басшысы бас сұққан қаладағы номер 3-ші нысан. 28 гигакалорияға біріншіден ұлғаяды, екіншіден жылда осы жерде қаланың орталығында тұр 13 мың тонна көмір жағылатын. Оның бәрі өзіңізге белгілі, жаңағы 2600 тонна выброс болатын. Соның бәріне енді газға ауыстырғаннан кейін мына осы айналада тұрған тұрғындарға жақсы жағдай жасалады деп жұмыс жасалып жатыр. Ерекше атап өтерлігі аймақта 3566 көпқабатты үй бар. Олардың 366-сы кезінде орталықтандырылған жылу жүйесінен ажыратылған еді. Тоқыраудан бері тұрғындар үйлеріне пеш орнатып, көмір тасып жылытып, табан тоздырған болатын. Амандық Баталов соңғы жылдарда сол көпқабатты үйлерге блокты модульді қазандықтар орнаттырып, газға қостырды. Бұл қатарда Талғардағы Бозторғай, Мелиатор шағын аудандары бар. Халқы дән риза. Биыл өңірде тағы 23 көпқабатты үй газбен жылытылады. Бастамақ. Талдықорған қаласын газдандыру ісі де ілгері. Биыл жыл соңына дейін толық аяқталуы тиіс. Газ әйбет нәрсе екен. Көмір алмаймын, отын алмаймын, күл шығармаймын. Ыстық суы бар. Кнопканы басса, газ жанып тұр. Түнде де бір температура. Әйбет екен. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша 23 мыңнан астам жеке сектор тұрғын үйлері бар. Олардың ішінде қазіргі күні 7 мыңнан астамы табиғи газға қосылған. Сонымен қатар осы қалған 15 мыңнан астам жеке сектор үйлеріне қала бойынша көмірдің қажетті көлемі 125 тонна. Бүгінгі күні 125 мың тоннаның 18 мыңнан астамы қала тұрғындарына сатылды. Яғни абоненттер алды көмірді және де 10 мыңнан астам. Мемлекеттік жеке әріптестік те ұтымды тетік. Әкімдік ортақ құны 12 миллиард теңгелік 9 жобаны осы негізде іске асырып жатыр. Бұл газдандыру қарқынын арттыруға сеп. Өркенет тартуынан Шалғай аудандарда құралақан қалмайды. Биыл қалған 5 аудан ішінде техникалық, экономикалық негіздеме мен жобалық сметалық құжаттар жасалып жатыр. Талдықорған, Үшарал, Шелек, Кеген, Нарынқол бағыттарындағы жұмыс бұйыртса 2021 жылы басталады. Қамшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жаңа жолдау жаңа мақсат міндеттер жүктеді. Президент пәрмен берген 11 міндет көшбасында халықты жұмыспен қол жетімді баспанамен қамту міндеті тұр. Сапар барысында үкімет басшысы жұмыспен қамтудың жол картасы, нұрлы жер бағдарламалары барысымен танысты. Талдықорғандағы жаңа ықшам аудандар құрылысын көзімен көрді. Дағдарыс доғарыс емес, дамылсыз дамуға мемлекеттік бағдарламалар арқау. Бірі жұмыспен қамтудың жол картасы, жанашыр жоба. Аясында ел бойынша 6,5 мыңдай жоба жүзеге аспақ. Соның 1 мыңнан астамы Алматы облысына тиесілі. 109-да 2 миллиард теңге бөлінді. 17 мыңға тарта жұмыс орнын құруға негіз. 152 проект. Будем открывать 16600 рабочих мест. 1052 жоба іске асады. 16600 жаңа жұмыс орнын құрамыз. Әлеуметтік нысандар бойынша 455, 363 транспорттық, коммуникациялық 118 және абаттандыруға көңіл бөлінеді. 14600 жұмыс орны құрылды. Аса тиімді бағдарлама. Бір оқпен екі қоян аларлық. Жұмыс орындары бір, әлеуметтік нысандар жаңарат екі. Мәселен, аймақта жұмыспен қамтудың жол картасы арқылы 8 жаңа мектеп, 5 дәрігерлік амбулатория салынады. Оған қоса білім, мәдениет, спорт саласында 70 нысан жаңғырмақ. 65 су нысаны, 500 шақырым жол жаңарады. Елді мекендерді абаттандыру бойынша 120 жоба және бар. Бір жылдық бағдарлама премьер-министр барысына ризалығын аңдатты. Межелер мерзімінде бітуін талап етті. В следующем году даже не будет, поэтому вы, ну, как будете заканчивать? Мы это, свои, за счет этого, что мы в местном бюджете... Жетісу құрылыстар алаңы. 2020 жылы бұл мақсатқа 28,7 миллиард теңге бөлінді. 9 миллиардтан астамы жергілікті бюджет үлесі. 2853 отбасы баспаналы болуы тиіс. Оның 3-тен бірі көппалалы отбасылары. Нұрлы жер, бақыт отбасы, 7-20-25, 5-10-20 бағдарламалары дәнекер. Ірісі нұрлы жер. Шарапатын 1300-ден аса жанұя көрмек. Жалпы тұрғын үй құрылысы қарқынды. Іздегенге сұраған. Тек Талдықорғанда 17 мыңнан аса адам баспана кезегінде тұр. Үйсіз жұрт үміт ақталып жатыр. Стартовала, но мы готовы, что документация, все готово сейчас уже. Биыл міне уже, биыл 476 квартир тапсырамыз. Вот мына 4 үй дайын тұр. Я бұлар очередники 87-2010 года. У нас вот 4174, именно по этой программе будет получать.
Үкімет башысын жергілікті биліктің үлкен ынтасын қуантты. Байтерек холдингі тарапынан салынған 9 проблемалы үй бар еді. Түрлі себеп салдармен аяқсыз қалған үйлердің 5-еуін облыс өзі аяқтағалы жатыр. Қалған 4-еуінде үкімет рұқсат берсе, өздері салып тастауға әзір. Асқар Мамин ұсыныстарын қуана құптады. Амандық Баталов пен командасына сәттілік тіледі. В этом году один ведем в эксплуатацию, 4 переходят на следующий год. Вот я просто один сфотографировал, вот остальные 4 тоже передали нам. Мадина Берқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Алматы облысының әлеуметтік экономикалық дамуы тұрақты. Жыл басынан аймақтың инвестиция ауқымы 292,5 миллиард теңгені құрады. Салымды саланың бірі агроөнеркәсіп кешені. Заманауи нысандарының бір парасы сүт бағытында. Бірі Көксудағы Кәрімов сүт фермасы. Жылына 400 тонна сүт өндіреді. Асқар Мамин сапар соңында тыныс тірлігімен танысты. Суармалы жер ұлғайса ауыл шаруашылығы дамиды. Осы мақсатта облыс әкімінің бастамасымен 2018-2020 жылдары қалпына келтіру жұмыстары басталған. 21 жобаға жергілікті бюджеттен 5,3 миллиард қаржы бөлінді. Қазір құны 10,6 миллиард теңге болатын 23 жоба дайын. Нәтижесінде бүгінгі күні өңірде 137,8 мың гектар аумақ қалпына келді. Бұл іске сеп болған жұмыспен қамтудың жол картасы, 4 су қоймасы мен арық жүйесі қайта жаңғыртылды. Бұл туралы үкімет басшысына облыс әкімінің орынбасары Серік Мелісұлы баяндады. Жалпы 60 мың гектар аумаққа 3,6 миллиард қаржы бөлінген, 271 азамат жұмыспен қамтылыпты. В этих целях, где мы видим, везде говорим крестьянским хозяйствам, чтобы энергосберегающие, водосберегающие технологии, но в целом акиматом мы планируем до 2025 года увеличить почти до 140 тысяч ворошаний. На 100. На 100. Сейчас у вас сколько ворошаний? 450. Аймағымыз агроөнеркәсіпті. Республика бойынша ауыл шаруашылық өнімінің 17% бізде, Алматы облысында өндіріледі. Биылғы жарты жылдың өзінде 264,2 миллиард теңгенің өнімі алынды. Негізгі көлем егін шаруашылығынан. Мәселен, 16 мың гектар аумаққа қант қызылшасы, 469,8 гектар жерге дәнді дақыл мен 87 мыңға жуық гектарға жүгері егілді. Өнімдері жоғары. Қарма, сколько у тебя земель? Около 1500 гектар. Мал шаруашылығында да серпінді даму бар. Биылғы 8 айдақ мүйізді ірі қара саны 5,3%, ет 4,5%, сүт өндіру 4,8% артқан. Соңғы жылдары сауынды малға көп көңіл бөлініп отыр. Қазір облыста 1,3 миллион ірі қара болса, оның 580,4 мыңы сауын сиыр. Мал тұқымын асылдандырып, өнімділігін арттыру үшін соңғы 3 жылда шетелден 14,7 мың баса келінді. Сейчас на сегодняшний день 937 голову уже есть, да? Еще он на метеле уже другим крестьянам продал. Да, вот сейчас всего новый... по 2 миллиарда, да, где-то? Да, всего около 2 миллиардов. Өңірдегі өнімді саланың бірі сүт өнеркәсібі. Бұл орайда облыста басқару органдары тарапынан шаруаларға бар жағдай жасалып отыр. Сервистік дайында орталықтары, жемшөп, арнайы техникалар беріліп, қолдау көрсетілуде. Нәтижесінде бүгінде ірілі ұсақты 80 сүт тауарлы ферма жұмыс істейді. Бірі Көксу ауданындағы Кәрімов шаруашылығы 2017 жылдың қарашасында ашылған. Содан бері өңір халқын сүт өнімдерімен қамтамасыз етіп келеді. Мұнда тәулігіне 12, жылына 4 мың тоннаға жуық сүт сауылады. Күнделікті бір сиырдан 35 литр сүт сауылады. Өнімдер Талдықорған қаласындағы GLC сүт зауытына жөнелтіледі. Алдағы уақытта біз ферманы ұлғайтамыз. Қазіргі уақытта құрылыс жүріп жатыр. Жыл соңына қарай 300 бас сиыр сатып алу жоспарда. Кәсіпорын заманауи жаңа технологиялармен жабдықталған. Процестің барлығы толықтай автоматты жүзеге асады. Сауу жүйесінің 4 жиынтығы орнатылған. Жем беру мен шөп салуда арнайы жүйе арқылы атқарылады. Мұнда қазір 937 бас сиыр бар. Олардың 400-і Германиядан әкелінген Голштейн. Жыл соңына дейін өңірде 8 сүт тауарлы ферма іске қосылмақ. Жалпы облыс аумағында бүгінгі күні тұтынуға дайын сүт өнімдерін даярлайтын 21 кәсіпорын мен цех жұмыс істейді. Премьер-министр сапар соңында облыс әкімімен жолдау жүктеген мақсат міндеттерді тағы бір пысықтады. Атқарылған жұмыстарға оң баға берді. Президент пәрмен берген межелерді еңсеруге қанаттандырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы.
Жаман айтпай жақсы жоқ. Сақ болыңыздар. Коронавирустың екінші толқынында елімізде 50 мыңнан аса адам ауруы мүмкін. Аптада Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Бағдат Қожахметов осылай деп мәлімдеді. Тиісінше тымауға қарсы екпе науқаны биыл 2 апта бұрын басталмақ. Бұған қоса елдегі 200 дәрігер ресейлік мамандардың көмегімен біліктілік арттырыпты. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевта өз жолдауында жаңадан 13 жұқпалы аурулар ауруханасын салуға тапсырма бергені мәлім. Қысқасы, дайындық қызу, қамданған қапы қалмайды. Аптада үкімет басшысымен бірге Талдықорғанға денсаулық сақтау министрі Алексей Цой ере келді. Аймақтың індетпен күреске әзірлігін тексерді. Еліміз коронавирустың екінші толқынына даяр. Қажетті препараттар, медициналық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілуде. Арнайы 13 инфекциялық аурухана салынуда. Бірі Талдықорғанда орналасқан. Құрылыс жұмыстары аяқталуға шақ. Орталық 200 орынға шақталған. Ғимарат ішіне ота және босану бөлімі де кіреді. Инфекциялық бақылаудың барлық стандартына сай. Әр бөлмеде орталықтандырылған оттегі нүктелері де қойылмақ. Алдымен осы нысанға келген денсаулық сақтау министрі құрылысын бақылады. Жоспарға сай мерзімін де бітіруді баса айтты. Сейчас мы посмотрели очень важный объект, это строительство. Біз қазір өте маңызды нысанды аралап көрдік. Жұқпалы аурулар ауруханасы қазан айында ашылады деп жоспарланған. Біткен соң заманауи құрылғылармен жабдықталмақ. Бұл орталық тұрғындардың қажетті медициналық көмек алуына үлкен сеп болады деп ойлаймын. Алексей Цой еркін дәрігерлік амбулаториясына да барды. Нысан қолданысқа берілсе, 15 мыңдай тұрғынға медициналық көмек көрсетілмек. Бір ауысымда орталық 100 шақты адамды қабылдауға қауқарлы. Бұдан бөлек Владимирович облыс орталығындағы ауруханаларды аралады. Коронавирустың күресте қажетті құрал-жабдықтармен қамтылу жағын, тымауға қарсы вакцина мөлшерін тексерді. Мәселен, қалалық көпсалалы ауруханасы алдағы толқынға сақадай сай, заманауи құрылғылармен тың технологияны қолдана отырып, халықты емдеуге көшкен. Бір вирусты анықтауға компьютердің серверіне қосылған жасанды интеллекттің пайдаланылуы. Бұған дейін онкоауруларды ерте кезде анықтайтын құрылғы енді тәж вирусын тексеруде қолданылады. Доктор подтверждает, да? Да, в любом случае я не сев. Место отправляется там заключение. Онкодиспансер. Окончательный диагноз ставит доктор, врач. Қамданған қапы қалмайды. Вирустың таралуының жаңа кезеңіне облыс мекемелері қызу дайындық үстінде. Екі айға жетерлік дәрі-дәрмектің қажетті қоры жинақталды. Ауруханаларды өкпені жасанды желдету құрылғылармен қамтамасыз ету басты назарда. Бұл тұрғыда өңір қазынасынан ИВЛ оттегі концентраты аппаратын 100-100-ден алу жоспарда. Мұнымен қоса медициналық мекемелеріне оттегі станциялары орнатылмақ. Жалпы індетті болдырмаудың алдын алу шараларына облыстық бюджеттен 5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Сонымен қоса басты мәселе дәрігер тапшылығы да жойылмақ. Қазіргі таңда біз медицина университеттерменен келісім шартқа отырып жатырмыз. Ол кісілер жаңағы түлектердің өздерін бізге жіберіп жатыр. Қазіргі таңда медициналық жабдықтардың бәрі сатылып алып жатыр. Әкім облысымен поддержкасыменен жаңа екі компьютерный томограф алып жатырмыз. Және де рентген аппараттар алып жатырмыз. Бірінші қазанға бүткіл дайындық 100% біздікі дайын болуға біз тырысып жатырмыз. 12 кислородный станция болады Алматы облысында. Жетісу өлкесіне келген денсаулық сақтау министрі медицина мамандарының жұмысына оң нәтиже берді. Алдағы кезеңді өңір еш қиындықсыз еңсеретінін жеткізді. Айта кетейік, бүгінде облыста эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Қазіргі таңда өңір аумағында орналасқан стационарларда тек 61 адам ғана ем алуда. Амина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Амандық Баталыпқа үлкен рахмет. 27 жыл қаңырап тұрған еді. Көз сүріндіріп, жүрек ауыртып, кәнігі құрылысшы, кәдеге жаратқызды. Қаратал жағалауындағы қаңырап тұрған қонақүй ғимараты естеріңізде болар. Игі идеяға елбасының жатақханалар салу туралы тапсырмасы сеп болыпты. Алдымен зерттеді, зерделеді, жарамдылығына көз жеткізді, 2,3 миллиард теңге бөлгізді, жаңа жоба жасатты. Бұған дейін еш әкімнің жүрегі дауаламаған істі еңсерді. Тәубе, Талдықорғанда бұрын соңды болмаған студенттер үйі бой көтерді. 13 қабатты, кірсең шыққысыз, салтанат сарайындай. Расында жатақхана демесең, жастар көңіліне салтанатты көңіл күй сыйлар ғимарат. 288 орындық. Біліміз деген жастарға ізгі тартуы. Құтты болсын.
Талдықорғандағы тағы бір теңдессіз нысан енді жетісулық студенттердің өз қалашықтары болады. Бүгін міне ширек ғасырдан аса қаңырап тұрған бос нысан жаңартылып, ел игілігіне беріліп жатыр. Талдықорған тарихында мұндай студенттер үйінің ашылуы алғаш рет. Жаңа жатақхана, жаңа болғанда да жобасы айрықша, көп тамсанып көз сүйсінерліктей. Бұл нысанның 27 жыл бұрын дәл осындай кейіпке енетінін ешкім ойламады да. Бұрынғы қонақ үй болған ғимарат тоқыраудан кейін тозығы жетіп, түгі қалмаған еді. Ескі келбетін көріп, қайта жаңартылуынан үмітін үзді талайы. Енді міне аз уақыттың ішінде облыс орталығындағы ең көрікті кешенге айналып, студенттерге бұйырды. Елбасы маған бірталай айтқан, мынаны қашан қалпына келтіресіңдер, мынаны қашан жасайсыңдер. Сол кісінің тапсырмасын орындадық. 2 миллиард 200 миллион теңге жергілікті бюджеттен бөлдік. Сөйтіп біз бүгін сонда жақсы ойға жетіп атырмыз. Құтты болсын, өте қуанышты, мынау жақсы жоба. Поэтому жақсы оқып, жақсы маман боп, мынау елімізге. Темір төсекке екі адамнан жатып жүрген уақытымыз болған. Жатақхана 288 орындық, 13 қабатты. Қараталдың сол жағалауында орналасқан қалашық 5 жұлдызды қонақ үйге бергісіз. Сәні де, сәулеті де келісіп тұр. Жаңарту жұмыстары 2019 жылы басталған. Айналасы бір жылдың ішінде толық абаттандырылып, бар талапқа сай салынды. Ауласында спорттық алаңдар, жастар кешкілік, серуен құратын демалыс орындары қарастырылған. Студенттер үйіне келген алғашқы меймандарды талапкерлердің өздері қарсы алды. 6000 түлек атынан Мадина Тұрдаш аймақ басшысы ерекше алғыс айтты. Жастарға жасаған осындай мүмкіндікке ризашылық білдірді. Артынша ғимараттың лентасы қиылып, тағатсызданған халық қалашыққа асыға қадам басты. Амандық Баталов жатақхана ішін аралап көрді, мүмкіндіктерімен танысты. Әр бөлмеде жеке-жеке су жаңа төсек орын, қажет құрал жабдықтар берілген. Әр қабатта жалпы ас бөлмесі, кітапхана, компьютер залы, тегін вайфай жүргізілген. Ал алғашқы қабат студенттер бос уақытын тиімді өткізетін алаң. Мұнда шағын кинотеатр, кітапхана, би алаңы, спорттық және медициналық кабинет қарастырылған. Қысқасы, білімге құштар жасқа іздегеннің бәрі бар, жайлы, қолайлы болмақ. Жатақхана бүгінге алғашқы тұрғындарын қабылдап та үлгерді. Интернетке қол жетімділік жоқ, 20-ға жуық ауыл баласы қазір осында тұрып жатыр. Студенттік шақ деген еңгеремет кезеңінің су жаңа кейіпкерінің бірі Аяулым Тойшыбаева. Арманын арқалап жеткен ол үшін жаңа орда үміт ұясы. Қада 11 сыныпты бітірейін деген кезде маған апайларым айтатын, сен осы жаңа студенттер үйіне барасың деген кезде мен өзім сенбедім. Өзім келіп өзім осы жаққа келген кезде қатты қуандым. Бізде осы жерде тегін вайфай бар, кітапхана бар, асхана бар, тіпті стиральный машина бар. Шынамызда бар, бәрі жағдайда жасалған. Енді тек қана бізге оқуымызды оқып, жақсы мамандыққа түсуіміз керек. Ерекше ғимарат нобайын белгілі сәулетші марқұм Ақмырза Рүстембеков сызған. Құрылысын Асана құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізді. Бұл компания бұған дейінде облыс орталығында 28-ші лицейсінде маңызды нысандар салған. Бүгінгі жатақхана жобалардың ішіндегі ең ауқымдысы. Жаңартылуына облыс қазынасынан 2,13 миллиард теңге бөлінген. Бұл жетісулық жастарға көрсетілген қолдаудың бір парасы. Жетісу мемлекеттік университетінің студенттеріне арналған студенттер үйін ашылуына келіп отырмыз. Елордадан сәлемімізді алып, Америка Құрама Штаттарына Нью-Йорк қаласында біраз жоғары оқу орындарын көрген болатын. Сол кезде айтатыным, бұл студенттер үйі әлемдік стандарттарға сай, және де ешқандай бір дамыған жоғары оқу орындарынан кемде-кем түспейді. Сол себептен де бұл облысымыздың жастарына берілген үлкен мүмкіндік, үлкен қолдау. Болашақта тек облысымыздың ғана мықты жастар емес, еліміздің әр өңірлерінен де ағылып келеді деген сенімдемін.
Жыл соңында студенттерде қоныс тойы тағы болады. Талдықорған қаласы мен Қаратал ауданында политехникалық, медицина және техникалық колледждерге арналған үш жатақхана салынып жатыр. Сөйтіп тағы 530 студент қуанышқа бөленеді. Кавжат Мухамеджан, Абзал Нүсіп, Жаслан Шынкенже, Жетсу арнасы, Талдықорған. Көрсетеріміз көп, берілген уақыт аз. Жаңа оқу жылында Алматы облысында бірнеше жаңа мектепте ашылды. Заман талабына сай зәулім ғимараттар, материалдық техникалық базалары да іздегенге сұраған. Кәмшат Мұхамеджан топтасын. 1200 орындық білім нысана бұрын соңды Қарасай ауданында болмаған. Жаңа мектептің ел игілігіне берілуін әйтейліктер көп тосты. Міне жаңа оқу жылында білім шаңырағы бүлдіршіндерге есігін айғара ашып отыр. Алғаш рет мектеп табалдырғын 187 бала аттады. Жаңа үлгідегі жабдықтармен жабдықталып оқуға қатысты құрал жабдықтар түгелімен қойылған. 80-нен астам мектепте мұғалім қызмет істейді. Бірінші 40-тен бастап бұл мектеп негізі қашықтықтан оқытылады. Білім мекемесі мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде салынған. Жаңа нысан заманауи талаптарға толық сай. Кең асхана, мультимедиалық сыныптар, еңбек шеберлік сыныптары қарастырылған. Карантин жағдайына байланысты интернет желісіне мүмкіндігі жоқ. Шалғай елді мекен оқушылары мектепке барып оқиды. Бұл мектептің құрылысын ГИАИ компаниясы, ГИАИ групп компаниясы құрылысы жүргізді. Мектептің құрылысына 3 миллиард 600 миллион теңге қаражат жұмсалды. Бұл мектептің енді өзгешелігі басқа мектептермен барлық жаңа технологиямен жабдықталған. Оқушылар игілігіне арналған тағы бір тарту. Ауданда мектептері жоқ ауылдарда тасымалмен оқитын балалар үшін 11 су жаңа автобус сатып алынды. Жаңа көліктер кілтін аудан әкімі мектеп басшыларына табыстады. Барлығы техникалық сипаттамаға сәйкес. Балаларға тарту толастамайды. Жаңа оқу жылында жетісулық оқушыларға 55 мыңнан аса компьютер сатып алынады. Аптада соның алғашқы легі жетті. Су жаңа техникалық жабдықтар Қаратал, Ақсу аудандары мен Талдықорғандағы мектептерге үлестірілді. Дені аз қамтылған көп балалы отбасы балаларына. Кәмшат Мұхамеджан, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Және бір жағымды жаңалық, есікте де сақалды бір құрылыс алаңы ел игілігіне жаратылды. Еңбекші Қазақ ауданы орталығында Тоқырауда құрылысы аяқсыз қалған 5 қабатты үй бар еді. Облыс әкімі қолдауымен бюджеттен 709 миллион теңге бөлініп жаңғыртылды. 60 отбасы қоныстанып қуанышқа кенелді. Есік қаласында бой көтерген 5 қабатты еңселі тұрғын үйдің алдына жүздерінің қуаныштың жарқын лебескен баспана иелері жиналды. Әрине карантиндік талаптар сақталған. Ақтүйенің қарны жарылған бұл күні аудан әкімі ағайынның қуанышын бөлісіп жаңа баспананың лентасын қиды. Мерейлі мерекеде зор қуанышпен қоныс тойын тойлаған 60 отбасының бірі Эльмира Кекілбаеваныкі. Жеті балалана көп жылдан бері үй кезегінде тұрып, пәтерден пәтерге көшіп, күн кешіп жүрді. Енді міне көрген қиындық өткен күннің еншісінде қалып, бала шағасымен Мәзмейрам өз үйінде ақ дастарханның басына жиналып отыр. Ақ жаулықтана бұл күніне мыңда мың шүкіршілік етеді. Біз осыған дейін жалдамалы пәтерде жеті баламен өмір сүрдік. Жеті баламен оңай емес. Үлкен қызым міне биыл 9 оқуда, кішкентайым 2-ге келді. Жеті баланың анасымын. Міне осындай кезекке тұрудың арқасында жеті баламен осы баспаналы болып отырмыз. Облыс әкіміне осы бізді баспанамен қамтамасыз етіп жатқан бәріне алғысым шексіз. Бұл көпқабатты коммуналдық тұрғын үйдің қабырғасы сонау 90 жылдары қаланып, құрылысы соңына жетпей тұралап қалған. 2019 жылы облыс қоржынынан 709 миллион теңге қаржы қарастырылып, нысан қайта жаңғырды. Міне бүгін заман талабына сай жабдықталып, ауласымен қоса абаттандырылған. Сөйтіп, кезекте тұрған көпбалалы аналар мен аз қамтылған отбасыларға үлестіріліп отыр. 60 пәтерлік үй. Ішінде 20 квартира 3 комнаттан, 20 пәтері 2 комнат, сонан 20 квартира 1 комнаттан. Соны бүгін халыққа, көп балалы аналарымызға, соны атанасыз қалған балаларға кілттерін тарат беріп атырмыз. Соны кейін өздеріңіз көріп атқан сияқты үй толығыменен бітті, жан-жағын благоустройсы, абаттандыру жұмыстары. Енді жаңа үй болғаннан кейін біраз кемшіліктер болса, біздің строительдер толығыменен бітіріп беруге дайын. Құрман Жанқасым Жанлы, Аманжол Жетішев, Жетісу арнасы.
Сөз соңында Астанадан жеткен ақпар. Сенбі жексенбі күндері Елордада ауыл шаруашылық жәрменкесі өткізілді. Қуантып көпті. Алматы облысы келе жатыр десе, астаналықтар бұрыннан жайраңдап шыға келеді. Тілі үйрер қымыз, табиғи құнарлы қазығарта жалжая, ет құртырымшық май, балда балықта бізде екен аян. Бұл жолда жетсулықтар керуені көлікті болды, жәрменке сөрелерін жайнатып, қалалықтардың шынайы алғысын алып қайтты. Елордадағы дәстүрлі ауыл шаруашылық жәрменкесі бұрынғысынан өзгерек, санитарлық талаптарға тең. Арақашықтық сақтаулы және тұрғындар мен сатушылардың барлығы қорғаныс құралдарымен қамтылған. Игі шара Нұрсұлтан орталығындағы Хан Шатыр сауда үйі маңында өтті. Күннің күрт суығына қарамастан жиналған халықтың қарасы көп. Жергілікті тұрғындар жетісулық фермерлердің табиғи өнімін алуға асықты. Продукты очень неплохие, и в принципе цены тоже приемлемые. Помидор бәрін сол бір күн бұрын тертіп алып келді. Баға нормально қойылған, енді елдер келіп жатып, тағатпай ертеден. Негізі 150 қойып берген, енді біз арзанда сатамыз 100-120-ден. Жәрменкеде картоп, сәбіз, пияз, қырыққабат және тағы да басқа көкөністердің саудасы қызды. Елордалықтар қол жетімді бағадағы тауарларды қаптап алды. Жалпы сұраныс жетісу өңірінің алма мен балына жоғары болатын. Бүгін облыстан әкелінген балық өнімдерін алуға да халық ұзын сонар кезекке тұрды. Органик мекемесі келіп отыр, 2 тоннаға жуық өнімін алып келді. Ол біздің республикамызда жаңа клариус деген балықтың өнімін шығарып отыр. Ол өнімде 18 түрі жалпы жаңағы саудаға шығарған өнімдері бар. Сон республикамыздағы жалғыз осы жаңағы піспеген колбасасын шығарады. Ол деген осы жаңағы Қазорганик групптың өзінің бренді болып есептелінетін өнім. Ауыл шаруашылық жәрменкесі өнімдерін делдалсыз сататын шаруалар үшін де тиімді. Олар талапқа сәйкес жергілікті тұрғындарға нарықтағы бағадан едәуір төмендетіп саудалады. Бұл жеңілдіктер қазір экономика үшін маңызды болып тұр, дейді жергілікті әкімдік. Олардың ақпарынша күздік жәрменке әлі де жалғасады. Әр апта сайын біздің өңірлер осылай өзінің ауыл шаруашылық өнімдерін алып келіп сататын болады. Одан бөлек біз үлкен ауыл шаруашылық тауар өндірушілермен, сатушылармен келісімшарт жасағанбыз. Бізде үлкен гипермаркет, супермаркеттерде ауыл шаруашылық өнімдерінің 16 түрімен баға тұрақтанды. Қазіргі уақытта осы әсіресе мынау біздің тұрғындарға өте қолайлы және тиімді деп санаймыз. Сондықтан бұл жұмыс тұрақты жасалатын болады. Таңғы 8 болса да жергілікті халық келіп қуанып алып жатыр, өйткені біздің ауыл шаруашылық өнімдері өте дәмді, оның үстіне арзан, өте күтеді біздің жетісудің өнімдерін. Сондықтан біз 17 аудан мен 3 қаладан 360 тоннадай өнім алып келдік. Негізгі бағасы осының бәрін 160 миллион теңге. Мадина Берікқызы, Ануар Амангелдинов, Ғабит Қабдрахман, жетісу телеарнасы, Нұрсұлтан. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Жаңа апта жарқын жаңалықтармен қуансын. Тиеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.